Жаңа өзгеріске сай әр атана кез келген жерде отырып, білім бөлімінің арнайы порталдан мектептердің төлқұжатын, білім сапасын көріп, электронды өтініш арқылы мұғалім таңдауға құқылы. 30 тамызға дейін мектепке атаналар балаларын орналастырып болуы тиіс. Так как у меня ключ был, я в ЦОН, в принципе, не ездила. Орналастыру қиын емес, тек электронды кілт алу машақат. Онсыз да уақыт жеткізе алмай жүрсек, 2 күн жүрдім кезекте. Медициналық тексеруден өткізу бар. Тамызға дейін жүрмейін деп осы шаруамен жүрмін. Білім министрлігінің әр мәселені қиындататына үйреніп болдық. Сканерден өткізген құжаттарымызды флешка сатып алып әкеліп тұрмыз мектепке. Біз айтқанмен не болсын, жоғарыдан шешіп қояды ғой. Сонымен қатар, 1-ші сыныпқа қабылдау жүйесіне де бірқатар өзгеріс енгізілгені белгілі болды. Атап айтсақ, ендігі уақытта әр атана сынып жетекшісін таңдай алады. 42 айында 6 жасқа толатын балаларды 1-ші сыныпқа қабылдауға болады. Мектепке қабылдау барысында мекен жайы туралы анықтама мүлдем керек болмайды. Акиматом города Актюбе запущена электронная система. Қиын сынып жатқандарға мектепте көмек көрсетіліп жатырмыз. Күніге 6-7 атана келеді. Тамыз айында тағы да кезек демеуі үшін осы бастан тіркеліп алса деп отырмыз. Құжаттар жылдағыдай медициналық анықтама, сурет, электрондық кілт, сканерленген құжаттар тізімі. Тіркелген соң бәрі дұрыс болса, 3 күн ішінде жауабын береміз. Қандай да бір бұрыс жағдайлар тіркеліп жатқан жоқ. Жаңа ереже шыққалы қаладағы барлық мектептерде электронды құжат қабылдау жүріп жатыр. Білім ордаларының барлық электронды сайттары ашық. Бүкіл аудан мектептерінде де осындай тәртіп. Жұлдыз Мейірханова, Жаслан Жұбай, Тәулік.